Әзірбайшандағы әскери қоймалардың бірінде жарылыс болды елдің денсаулық сақтау министрлігінің мәліметі бойынша бірнеше адам жараланған бірақ оларға жедел жәрден көліктері жете алмай отыр Жерлігі тарналардың хабарлауынша жарылыстан тұрғын үйлерде зағымданды. Сонда сондай ақ баку мен ресейді жалғайтын күре жол жабылған куәгерлер бұл аймақтағы тұрғындардың жерге жатқанын айтып отыр әзірге қаза тапқандар мен туралы мәлімет түскен жоқ